сөз ғана сен ойлап мен аспанға қарай бір сәтке жылай жаным жеді бір сәтке жылай шағырарай шағырымға қармай. Найтиуандық бала мен DNA тобының мембері Нейтронның су жаңа трегі тыңдалымы жағынан топ жарды. Жаным жерден бір сәтке қиылай ғанының дәл осына жетістікке жетерін жігіттердің өзі де күтпесе керек. Одан кейін бұл әннің негізі біз ойлаған жоқпыз, әше ойлаған жоқпыз. Адамдарға. Я, ұнайды деген ойда, ұнап кетеді дегенде, қаттарап кетеді дегенде ойлар болған жоқ та. Ойбай, одан бір қараймыз 200 мың просмотр, бір қараймыз 300 мың просмотр. Еске салсақ, трек ең алғаш НДК арнасы ұсынған «Қарабері» жобасында шырқалған еді. Ал бала мен ән салу Нейтронның бұрыннан келе жатқан арманы екен. ВКонтактеден бір кавер көріп қаламын. Бразер Худ деген жігіттердің каверларын. Сол кезде мына кішкентай бала, ол кезде ол бала кәдімгі. Сол баланың дауысын естіп, мә, мына баланың дауысы күшті екен деймін. Содан кейіннен өзіме бір іштей айтамын, что жапа мына баламен бір өлең жазу керек еді деген бір ой миымда қалып қалады. Ұмытылады, кейіннен Найнтиуан шығады. Бұл тандемнен клип сұрайтындардың қарасы көп көрінеді. Алайда жігіттер бейнебаян болмайды деп тура жауап берді. Айтпақшы, бала да көп ұзамай Найнтиуандағы Эйзи мен Заксынды жеке орындаушы атануға қарсы емес. Дебют деуге болады, дей беріңіздер, бірақ ол мен үшін енді бұл кәдімгі фит, және де болашақта әлі де менде әндер шығады деген ойдамын. Топпен де соло да өнер көрсеттің өзінің плюсы мен минустары бар. Сондықтан екі жақта да өзінің ыңғайын табуға болады, тек үйренісу керек болды. Топ демекші, Найтиуанның камбэгіне келер болсақ, ұжым бұған дейін кезекті альбомының тұсауын Кореяда кесетінін айтқан еді. Алайда жаһанды жайлаған соңғы жаңалықтар бойзбендтің шығармашылығына кері әсерін тигізуі де әбден мүмкін. «Голос Украина» жобасында бақсынап жүрген Индира Еділбаева мен Ерлан Байбазаровты танымайтын қазақ жоқ. Осымен 10-ші рет өтіп жатқан музыкалық сайыста бақсынаған қос жерлесіміз екі кезеңді артқа тастап отыр. Ел намысын қорғаған Инди мен Ерланның өнерін бақылап отырған өнер өкілдері де жоқ емес. Олардың қатарында Әли Оқапов та бар. Тек қана сәттілік тілеймін, ол оған лайықты, ақылына көркі сай және де өте шынымен де дарынды әнші. Сондықтан сол Украина елінде оны бағалап, шынымен де бағын ашып, тіпті сол тұмыды елдеріне немесе тіпті бүкіл әлемге танымал етсе, әрине қуанамыз. Естеріңізде болса, Әли кезінде Индираның музыкалық продюсері болған еді. Сондықтан да оның мүмкіндіктерін жақсы білемін дейді ол. Алайда әншінің өзі шетелдік музыкалық жобаларға қатысып танылуға қарсы. Жалпы менің өз карьерамда маған мысалы ұнайды. Мен жұмысым бар. Ал сол байқауларға өзінің жалпы жолын табу үшін, немесе көрерменін табу үшін, басым көпшілігі енді олар енді шыққандар ғой. Және де былай қарағанда олар бір үлкен тәуекелге бармайды да ол үшін. Маған әзірше қажет емес, өйткені маған өзімнің жолым жеткілікті. Әнші Тамара Асар болса, Әлидің бұл пікірмен келіспейді. Айтуынша, шын жүйрік тек бәйгеде шыңдалады. Ол тек қана қазір емес, бұрында да солай болған. Бәйгеге ат шапқаннан кейін ол атты мойындаған. Сондықтан оған ренжуге болмайды. Барлық кезде солай болған. Ат қорада тұрса, оның жүйрік екенін кім біледі? Ешкім білмейді. Ол тек екі ауылдың арасында жүрсе, жүйрік екенін ешкім білмейді. Алайқын Төлепберген көрші елде бағын сынап жүрген әріптестерін мүлде түсінбейді. Оның пікірінше, алдымен Қазақстанда өзіңді мойындатып, танымалдылыққа қол жеткізу керек. Индира сол конкурсқа қатыспай тұр, Қазақстан оны танымайды. Енді сол Украинаға барып, «Голостан» бір турдан өткеннен кәдімгі қазақ елі танып отырды. «Голос Украины» Қазақстанда өте қатты бақылайды жастар, кәдімгі бақылайды. Енді ол да бір стимулдар, әрине біздің әншілер үшін именно қазақ еліне танылып, қазақ өнеріне еңбек етсін керек. Украинаның емес, Ресейдің емес.